Коронавирус жұқтырғандар Зайсан ауданына жеткізіліп, жергілікті ауруханаға жатқызылады деген ақпарат жалған. Бұл жөнінде Шығыс Қазақстан облысының әкімдігі хабарлайды. Айта кетейік, кешелі бері әлеуметтік желілерде ауруға шалдыққан Қытай азаматтар осында әкелінет деген хабарлама тарап жатыр. Одан үрейленген Сартерек және Айнабұлақ ауылының тұрғындары топ болып көшеге шығып ауруханалардың алдына жиналды. Олар шекараның жабылуын талап еткен. Өңір әкімі Даниал Ахметов жұртты тыныштандыру үшін Зайсанға келді. Өңірімізге науқас адамдар әкелінет деген ақпарат жалған, шындыққа сәйкес келмейтін мәлімет таратқандар қылмыстық жауапқа тартылатынын еске саламыз, дейді облыс әкімінің баспасөз қызметі.